Жараткан ием, алхамдулилла, уссалату уссаламу аля расулилла. Жараткан ием залатыларга мактау мадактар болсун. Рамазан айында салаткан оразаларыбыз, ниеттерибиз кабыл болсун. Адамзаттын ардаксы пайгамбарыбыз мубарак хадистеринин биринде куллу амали ибн адама лаху илля саум фа иннаху ли ва ана ажзи бихи. Пайгамбарыбыз айтады хадис кудусида, албетте хадис кудуси дегенибиз не? Бул жалпы сөзү пайгамбардыкы болгон менен анын магнасы Алладан. Алин Куран Карим бул баршасы сөзү де магнасы да Алладан болсо, хадис кудуси деген бар, бул жалпы сөзү пайгамбардыкы болгон менен магнасы Алладан. Сол хадис кудусида Алла пайгамбарыбыз айтат, Алла Таала айтты дейди, адам баласынын бүкүл иштейтин амалдары өзү үчүн деп айтты дейди, өзү үчүн. Илля саум оразадан бөлөк дейди. Ораза мен үчүн онун сыйын өзүм берем деп айтты пайгамбарыбыз. Yani Allah Teala aytti deydi paygamberimiz hadis-i şerifte. Bu degenimizde kurmay jaqsa albette bu degenimiz barşa mana misala namazımız, zakatımız yoki qarjılıq sıyaqta amaldar albette bunun bärini buğa nersege riya degen nese bar. Riya degen nese bar. Adam görüp qalu mümkün. Osılayşa ol jerge ne istiydi? Yani riya gerçilik. Adam görse misal onun ne savaptar azayadı misal. Bir adam egede namaz okuyatın bolsa көп окуйтын болса пәленче намазды керемет окуду узак окуду деп айтканса о жерде не істейді яғни риягершілік кіріп қалуы мүмкін сол сияқты кім адам бір адам баласы закат беретін болса о пәленче не деген бай адам бұл әр кезде жомарт жомарттығын танытып садақа береді деп оған да не болады рия кіріп қалуы мүмкін сол сияқты мысал бір адам умраға жылыққа жиі баратын болса пәленше умраға жылыққа барып жатыр деп оның да құлшылық ғибадаттарына рия кіріп қалуы мүмкін ал енді ораза бұл не құрмет жақсылар бұл әлбетте ораза Allah үшін болған себепті пенде мен Алланың ортасындағы былайтын кезде былайтын көрінбейтін бір сырый амал. Сол себепті пайғамбарымыз осыны айтып жатыр. Жалпы Аллах Тағала үшін адам баласы ораза ұстайтын болса, бір күн ораза ұстайтын болса деген пайғамбарымыз. Әлбетте Аллах Тағала оған дейді, тозақ отын 70 шақырымнан алсатады деген пайғамбарымыздың хадистері бар. Және бір риуаяттарда пайғамбарымыз кімде кім дейді, жай ғана ораза ұстайтын болса, бір күн ораза ұстайтын болса 40 жыл тозақтың отын оған алыстатады деген пайғамбарымыздың және бір риуаяттарда келетін хадистер бар. Бұл дегеніміз не? Жай ғана бұл оразаға, нәпіл оразаларға берілетін сый. Ал енді Рамазанның оразасына бұған әлбетте тең келетін құлшылық жоқ. Бұның сыйын тек қана Аллах Тағаланың өзі береді деген. Және пайғамбар ислам келесі бір хадис шарифте инна фил джаннати бабан юқалу лаху ар-райан ла ядхулуна яумал қиямат ас-сайимун. Пайгамбарыбыз айтады хадис шарифте албетте жаннатта дейді бір есік бар дейді ол есіктің қақпаның 8 қақпаның бір қақпасы ар-райан деген қақпа дейді ар-райан деген қақпа қияметтің күні дейді пайгамбарымыз қияметтің күні осы қақпадан тек қана ораза ұстағандар ғана кіреді дейді пайгамбарымыз сол есіктен дейді тек қана ораза ұстағандар ғана кіреді және одан ол есіктен періштелер дүниеде Алланың разылығы үшін мына ораза ұстағандар кіріңдер деп ол есіктен жаңағы қақпадан осы үн қатады дейді ол есіктен басқа ешкім кірмейді ең ақырғы соңғы адам ол есікке кіргеннен кейін барып ол есіктің қақпасы жабылады дейді мына пайғамбарымыз сипаттағандай құрметті жақсылар мына жәннаттағы 8 жәннаттың қақпасының бірі бұл не ар-райан қақпасы мына ар-райан қақпасы сол себепті алла тағала біздерге де осы ар-райан қақпасына кіруді нәсіп етсін бұл енді ерекше алла тағаланың сыйы жәннаттың 8 жәннаттың 8 есігі бар 8 қақпасы болса 7 тозақ дейміз міне сол 7 8 жәннаттың қақпасының біреуі бұл не ар-райан қақпасы міне сол себепті алла тағала қияметтің күні осы мұхаммед пайғамбардың үмметтеріне осы ар-райан қақпасынан кіру бақытын жаратқан ием баршамызға нәсіп етсін осы қақпадан кіруді алла тағала нәсіп етсін құрметті жақсылар міне алла тағаланың ерекше бір сыйы Рамазанның әр күні Алланың құзырында ерекше бір сый. Пайғамбарымыз және бір хадисте шарифте айтады. Ауалуху рахма. Алғашқы 10 күн Алланың рахматы жауып тұратын 10 күндік. Аусатуху мағфира. Ортаңғы 10 күндік бұл кешірім 10 күндігі. Уа ахирху айтқу минан иран дейді. Яғни 3-ші 10 күндік бұл де тозақ оты арам болады дейді. Яғни ораза ұстаған адамдарға мына Аллах Тағала тозақтың отын арам етеді екен. Сол себепті құрметті мұсылман бауырлар
барынча мына сизге бизге Алла Тааланын үлкен бир мүмкүнчүлүгү Рамазан Шариф айлар бул биздерге бүкүл жаннаттын какпалары ашылатын какпалардын эсиги ашылатын бир айларда турмуз жараткан эми осы айлардын дагы дуа тилектерибиз кабыл этсин жана пайгамбар алейхиссалам бир хадис айтады ида дахала шахр Рамадан эгер Рамазан ай киретин болсо футихат абуабул жанна Алла Таала дейт бүкүл жаннаттын какпалары ашылат дейди уагулихат абуабу жаһаннам Алла Таала бүкүл жаһаннамдын тозактын какпалары жабылады ва суфидати шаятын және алатлы жын шайтандардың ең үлкен қораздарын батқан кезде шынжырға кісенге алады дейді. Сол себепті міне бұл Рамазан айларында міне Алла Тааланың рахмет есіктері ашылады, жәннаттың қақпалары ашылады, тозақтың қақпалары жабылады. Алла Таала жын шайтандардың ең үлкендерін, ірілерін батқан кезде қораздарын баршасын естиді. Осы айларда осы айдың құрметіменен кісендеп қояды екен. Сол себепті міне бұл айлардағы істеген әрбір амалдарымыз міне еселеп Allah'ın huzuruna götürülüyordu. Sosyal Jaratkaniyem olsa Ramazan Şerif aylarında Allah-u Teala razı bulatın diye kaldı. Bizlerge o razı ustağı Jaratkaniyem nesip etsin. Mine Allah subhanahu teala osu kasiyeti Ramazan ayında ustağın orazılarımız yeten bizde kıyamettin günü arayan kakbalarından kriz uydu Jaratkaniyem özü başlarımızda nesip etsin. Duğa tekterimiz kavul olsun. Ve ahire da'vana anilhamdülillahi rabbil alamin.